Ассаламу алейкум, ағайын, эфирде Болмыс ток-шоуы. Енді дүйсенбіден бастап, оқу жылының 3-ші 90-ы басталады. Осы уақытқа дейін оқушылар қашықтан оқып келсе, енді қандай өзгеріс болады екен? Республикалық ведомствоаралық комиссия бұдан былай аралас форматпен оқу жөнінде шешім шығарған болатын. Ол қандай өзгеріс? Осы және өзге де білім саласындағы жаңалықтар жөнінде біз бүгін хабарымызда келген қонақтарымызбен талқылаймыз. Алдымен бірден осы өзіміздің облыстық білім саласының басшының орынбасары Айжан ханымнан бастасақ, жаңағы ең бірінші барлығымызда осы бір үлкен сұрау белгі болып тұрған аралас оқу форматы деген не нәрсе? Осыны ата-аналарға да бізді көріп отырған оқушыларға түсіндіріп берсеңіз. 3-90-да болатын өзгеріс, жаңа өзіңіз айтып отырсыз, аралас оқыту. Енді аралас оқыту дегеніміз не? Аралас оқыту үшін бізде қазір ол 9-ші сынып және 11-ші сынып. Өздеріңіз білесіздер, 9-ші сынып және 11-ші сынып ол мектеп бітіруші сыныптар болып саналады. Яғни оқушы өз таңдауы бойынша 9-ші сыныптан кейін аттестатын алып, негізгі мектеп бітірген туралы аттестатын алады да, ары қарай мысалы кәсіптік техникалық білім беру мекемелеріне, я колледжге арнайы білім алу үшін түсіп кетуіне болады. А 11-ші сыныптан кейін білесіздер, қортында аттестаттау тапсырып, ұлттық бірыңғай тестілеу тапсырып, ары қарай тағы, яғни орта білім беру туралы аттестатын алады. Сондықтан осы екі сыныпты аралас оқытуға көшіруге жаңағы шешім шығарылды. Жасырын емес, қашықтан оқыту кезінде әрине бізде оқушылардың білімінде бірталай олқылықтар бар, оны енді жасыра алмаймыз. Енді тағы да осы аралас оқытуға келетін болсақ, неге аралас? Өйткені, мысалы, бізде типтік оқу жоспары бар, яғни оқушы осы сыныпта білім алу осы оқу жылында, мысалы, қандай бағдарламаларды, қандай пәндерді оқытылу керек, ол қанша сағат оқытылу керек. Енді осы аралас оқытуда, яғни негізгі пәндерді, пәндердің 70% мектепте оқытылады, дәстүрлі түрде, 30% пәндердің ол бұрынғыдай қашықтан оқытылады. Яғни балаларға икемді, мұғалімдерге балаларға икемді сабақ кестесі құрылады. Енді мысалы айтайық, негізгі пәндер математика, физика, химия, тілдер, олар мектепте оқытылады да. Оның өзінде былай айтуға болады, мысалы 9-ші сыныпты алатын болса, қазақ тілі. Қазақ тілі жаңағы аптасына 3 сағат. Яғни оның 2 сағатын жаңағы дәстүрлі түрде мектепте оқыса, бір сағаты қашықтан оқытылады. Или же бір сағаты мектепте оқытылса, екі сағаты онлайн режимде оқытылады. Мысалы, шет тілі де солай. Екі сағат мектепте оқытылса, бір сағаты қашықтан оқытылады. Мысалы, көп сұрақ бізде бар дене шынықтыру пәні. Дене шынықтыру пәні аптасына 3 сағат оқу жүктемесі. Енді қазіргі кезде, мысалы, ұсынылып отырған форматта, бір сағатын, дене шынықтырудың бір сағаты кәдімгідей мектепте оқытылады, жүргізіледі, екі сағаты сол қашықтықта қала береді. Бұл жаңағы шешім бүкіл облысқа жүреді ғой? Бүкіл облысқа жүреді. Барлық аудан, ауыл, түгел осылай оқиды, солай ма? Осы қашықтықтан оқыту жағдайында әдістемелік бізде нұсқаулық бар. Әдістемелік нұсқаулық ол бізде Білім және ғылым министрлігінің тамызда шыққан 345-ші бұйрығы бар. Сол бұйрыққа осы 5-ші жыл 90-да өзгеріс енді, яғни сабақтар қалай жүргізілу керек, бөлініс ұсынылды, яғни қай пән қашықтан оқытылады, қай пән мектеп қабырғасында оқытылады, оның бәрімен біздің педагогикалық қауым облыстық барлық білім беру ұйымдарына таратылды. Қазір біз нақты соған дайындалып жатырмыз. Бір сыныпта мысалға 30 оқушы оқитын болса, солардың барлығы түгелге оқи ма жаңағы? Міндетті. Енді жаңа мен алдында айтып кеттім ғой, бізде бастауыш сыныптарда ата-ана қалауымен 15-15-тен ол жерде кезекші сыныптар ата-аналардың өтініші негізінде. Енді бұл жерде ондай бізге сұрақтар түсіп жатыр. Ақпараттық түсіндірме жұмысты біз жүргізіп жатырмыз. Жоқ, мен баламды жібермеймін, мен ол онлайн режимде оқысын дегенде ұсыныстар болып жатыр. Бірақ та бұл жерде ата-ана өтінішінде ата-ана өтініші негізінде деген
сөз жоқ. Бала, яғни 70% сабақты жаңағы мектепке келіп оқу ол міндетті. Мен сұрақты осы жерде қалалық санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқармасы басшысының орынбасары Сәкен Жамбылұлынан сұрағым келіп отыр. Енді 3-90-да жаңағыдай қайтадан шақыртып жатыр. Бұрынғы жүйе бойынша, о деймін, егер шатаспасам, 15-15-тен оқтай, иә. Қазір ол немен байланысты болды 90 айында қашықтыққа жіберу. Қазіргі ахуал қандай болып жатыр? Соны айтып беріңізші. Саламатсыздар. Қазіргі таңда жабылған себебін айта кетейін. Жалпы статистика бойынша Алматы облысын статистикасы бойынша осы уақытқа дейін 801 індет тіркелді. Осы 14 жастағы балалар арасында. Балалар арасында? Балалар арасында. Ал Талдықорған қаласын алатын болсақ 227 індет тіркелді. Соңғы бір аптаның ішінде 26 індет тіркелді. Сондықтан осы бас санитарлық дәрігердің қаулысымен қалалық қаулысы шыққан болатын. 2-90 аяғында бастауыш сыныптардың тоқтатуына қаулы шықты. Өйткені дегеніміз оқушылардың арасында індет пайда бола бастады. Оның ішінде оқытушының тәрбиешілеріміз бар ғой, мұғалімдеріміз, солардың арасында да пайда бола бастады. Қазіргі таңда осы 3-90-ның басталу 11 қаңтарда ғой. Соның қазіргі Алматы облысының бас санитарлық дәрігерінің қаулысы қазір шешілімде. Негізі болжам бойынша соны шегіртеміз ба деген ой болып жатыр. 18-не қалдырсақ па деген. Еткен оның да себебі бар. Мысалы, жаңа жылда көп деген жүріс-тұрыстарымыз көп болып кетті ғой. Ұйымдарымыз көп болып кетті. Сондықтан осы инкубационный период деген болады. Мысалы, 14 күн. Соны 14 күнді кішкене шыдап, 18-не ашсақ деген болжам болып жатыр. Қазір соның шешімі талқылануда. Ол қай уақытта нақты жауабы, бір-екі күнде оның шешімі шығарылып, өйткені ол Алматы облысының штабының отырысында шешілетін, көпшілік қауыммен бәрінің ойын пікірін тыңдап, өйткені біз жақтан індеттің осы жену, осы цепочканы үзу болып тұр, өйткені қазір мектепке барып оқитын болса, тағы да қауіп төніп тұр. Ол да бар әрине. Бұл егер де шешімін осы бір-екі күнде айтылады деп отырсыз ғой, нақты қабылданады деп. Одан кейін қайдан білуге болады ата-аналар? Ұстаздардан бәрін, иә, жергілікті әкімшілік орнына қаулысы таратылатын болады, бүкіл бұқаралық ақпаратқа таратылатын болады. Мысалы, білім басқармасына сол қаулының шешімін берсек, ата-аналарға жеткізіледі. Осы бір-екі күнде шешіледі. Құрметті ата-аналар, мені өздеріңіз естіп отырсыздар. Бірақ енді бәрібір сол бірінші алғашқы бастауыш сыныптар бәрібір оқиды ол. Бір апта кейінше керілсе де, қалай болғанда да кезекші сыныпқа барып оқитыны анық, солай ғой? Иә, әрине анық. Оны тек бізде сол мақсатымыз болып тұрған мен түсіндіріп жатырмын ғой. Сол инкубационный периодты кішкене созсақ деген ойдамыз. Өйткені өздеріңізге мәлім, жаңа жылда көптеген қонаққа барған балаларымыз бар, ата-аналар қонаққа күтіп алған, қонаққа барған, сондықтан кішкене соны қауіп төніп тұрғаннан кейін соны шегіртсек деген шешімде. Оны түсіндік. Қашықтыққа жіберіңіздер 90 айында. Енді 3-90-да қайтадан келіп оқысын деген шешімдеріңізге не түрткі болды? Басылды ма жаңағы ауырып жатқан балалардың қатары? Қауіп қатер сейілді ма деген мәселе ғой. Не үшін 3-90-да қайтадан кезекші сыныптарға келіп оқыту жөнінде сіздер сондай шешім қабылдап отырсыздар? Қазіргі таңда мысалы үш аймақ бар ғой. Сары аймақ, жасыл аймақ, қызыл аймақ деген. Алматы облысы қазір жасыл аймақтамыз. Егер де осы бір-екі күн ішінде Алматы облысы сары аймаққа енетін болса, онда міндетті түрде шегінетін болады. Оқудың тәртібі және ары қарай созылады карантин режимі. Сондықтан қазіргі таңда жоба бойынша осы 26 баламыздың бүкіл қарым-қатынас болған кісілердің бәрі бақылауда. Оның бәрі қазір зерттемелердің бәрі неде сараптамадан өтіп жатыр, бүкіл контактный болған, қарым-қатынаста болған кісілердің бәрі. Сондықтан оның қазіргі таңда нақты 11-не ашылады деп айта алмаймыз, өйткені 18-нен әлі кішкене уақытымыз бар ғой, 18-ден кейін оған көре жатармыз. Ал жалпы жаңағы сондай ауруға шалдыққан балалардың жағдайы қалай? Олар емделіп болды ма, жоқ емделіп жатыр ма? Мына жерде енді кішкене ата-аналар
алаңдаушылық білдіріп отыр. Егер де ондай балалар мектептерден шығып жатқан болса, біз қалай жібере қоямыз деген сияқты. Әрине, ондай көп шағымдар түсет, өйткені біздің эпидемиологтарымыз сол ошаққа барып, әткешесімен сараптама жүргізеді ғой. Қазіргі таңда 26 оқушымыздың бәрі үй карантинінде. Онымен қатар қарама-қатынаста болған, жақын қарама-қатынаста болған кісілердің бәрі үй карантинінде. Қазіргі таңда ауруханада жатқан балалар арасында науқастар жоқ. Біз енді кішкене әңгімемізді түзе тұрып, Скайппен Аятжан деген бауырымызға бір сөз кезегін беріп алайық, сосын әңгімемізді ары жалғастырамыз. Біз бүгін енді міне өзіңіз көріп тыңдап отырған шығарсыз, жалпы 3-90-дағы білім беру мәселесіне қатысты біраз әңгіме тарқатып жатырмыз. Өзіңіздің пікіріңізде осы мәселеге қатысты ойыңызды біле кетсек деп байланысқа шығып отырмыз. Жалпы мына шешім шығарылды ғой. Жаңағы аралас оқу білім беру форматы жөнінде. Сол қаншалықты өзінің жаңа шешім дұрыс деп ойлайсыз? Мен енді бұл шешімге қазір келетін болсақ, бірінші 5-ші сынып, 9-ші 11-ші сынып аралас форматқа шығады деді. Менің көзқарасымда бұл жеткіліксіз, толыққанды аралас форматқа шығару керек деп ойлаймын. Себебі мен келісер едім, егер барлық жерде карантин болса. Шыны керек, қазір бізде карантин тек қана білім саласында қалды. Мектеп пен университетте ғана карантин. Басқа ешқандай жерде карантин жоқ. Шыны керек, біз 4-90 онлайнда жаттық. 1-90 онлайнда жаттық, 2-90 онлайнда жаттық. Жалпылай айтқан кезде қазір біз бір жылға кетіп бара жатырмыз. Онлайн білім берудің сапасы, офлайн білім берумен салыстырған кезде 20% деңгейді ақтамайды. 20%-дық деңгейді ақтамайды, шынын айту керек. Өйткені оның ақтамауына себеп, әртүрлі себеп бар, оны бәріміз де білеміз. Интернеттің сапасы, жұрттың әлеуметтік шарт жағдайы, адамдардың жауапкершілігі деген сияқты. Қазір шыны керек, студенттер, жоғары сынып оқушыларының бәрі еңбекте жүр, жұмыста жүр, студенттер құрылыста жүр. Иә, бәрі камераны қоспай Zoom-ға немесе Teams-ке қосылып қояды, бірақ сабақ оқып жатқан ешкім жоқ. Ол біз көз жұма қарасақ та шындық сол. Енді үлкен қалалардың облыс орталықтарының өзінде мектептердің онлайн сабаққа қатысу көрсеткіші, білім көрсеткіші емес, 50%-дің айналасында. Аятжан мырза, мысалға сіздің мына білім саласын сараптап жүрген маман ретінде барлығымыз білеміз ғой. Жалпы көрші мемлекеттерді алайық, жалпы әлемді алайық, білім саласында қандай қазір бір ерекше жүйе қолданылып жатыр? Жалпы мына қашықтан оқыту деген білім сапасына қалай әсер етті біздегі? Сіз жаңа айтып отырсыз, 20% деп отырсыз. Қашықтан оқу біздегі білім сапасын 10-15 жылға кері шегіндірді деп сарапшы ретінде анық айта аламын. Бұның таяғын бала бір жыл жемейді, 10-15 жыл жейді. Қазір ақылы білім беру орталықтары ашық, ақылы қызмет көрсету орталықтары ашық, ал мемлекеттік мектептер жабық. Оның өзі қалтаң көтерсе бар, білімсіз сапалы білім ал, қалтаң көтермесе бармен базар болып отыр деген әңгіме сияқты болып көрінеді маған. Ал енді халықаралық жағдайға келетін болсақ, ауру өршіп тұрған, өршіген қайтадан 2-3 толқын болды деп санаған Еуропаның өзінде мектептер толыққанды офлайн жұмыс істеді, мектептер. Жақсы, енді сіз... Мысалы, кейбір мемлекеттерде маска тағу 13 жастан бастап міндеттелді. Айеке, сіз енді не ұсынасыз? Жақсы, бұл жерде біз мәжбүр болып отырмыз ғой қашықтан оқытуға. Мынау осы пандемияға байланысты қауіп әлі сейілмеді. Әсіресе мына балалар, оқушылар көп шоғырланатын мектептерде бұның өршіп кетуі ықтимал деген
бір сақтанумен ғана осы мектеп білім саласына осындай қатаң талапты әлі ұстап отырмыз ғой. Сіз не ұсынар едіңіз? Жақсы, білімнің сапасы түсіп баратыр, бір жылдай болып қалды деп отырсыз. Мектепке 3 ауысымға бөлсін, 4 ауысымға бөлсін, бір күніге бір 3 сабақ, 4 сабақты оқитын мүмкіндіктер жасауға болады. Мысалы, таңертең 8-ден 11-ге дейін, 11-ден 2-ге дейін, 2-ден 4-ге дейін, 4-ден 7-ге дейін деген сияқты 3-4 ауысымға бөліп, әр сынып келіп, ең маңызды пәндерді оқып кетуге мүмкіндік жасауға болады. Енді келесі бір дүние, мысалы, бізде бір группада 5 магистрант оқиды, 5 докторант оқиды. Оларға не үшін карантин керек, тіптен түсінбеймін мен. Жақсы, біз енді сіздің ұсынысыңызды барлығымыз осында мамандар естіп отырмыз. Жаңағы айтып отырған сыныңызбен де келісуге болады әрине. Бірақ дегенмен таяқтың екі ұшы бар ғой. Ол бір жағынан білімнің сапасы түсіп бара жатқанмен біз қауіпсіздік мәселесін де естен шығармауымыз керек. Сіздің пікіріңізге көп рахмет. Біз ары қарай осында келген мамандармен жалғастырсақ хабарымызды. Рахмет, байланысқа шыққаныңызға. Жақсы. Сау болыңыз. Сіздер жаңағы Аятжан мырзаның ұсынысымен пікіріне қатысты не айтар едіңіздер? Оқыс айтып отыр, жаңағы кезек-кезекпен оқытуға болар еді дейді. Бірақ енді мен біздің облыс, енді қалған өңірді білмеймін. Біздің облыста бір мектептің өзінде бәленбай бала оқиды. Оны жаңағы 8 сағат 11 деп бөлудің өзіне сыймайды деп ойлаймын. Әрине, егер біз мектептерін бәрін дәстүрлі форматта оқытуға рұқсат берсе, біз оған қуана-қуана келісер едік. Бірақ енді жаңа айтып отырмын, мысалы, мүмкіндігі бар. Яғни бізге құзырлы мемлекеттік органдар рұқсат берген, мен жаңа сөзім басында айтып кеттім, мысалы, шағын жинақталған мектепте бізде балалар кәдімгі 2 ауысым, 3 ауысым ғып дәстүрлі түрде оқып атыр. Бірақ енді бала саны көп. Мысалы, 300-ге дейін бала саны бар мектептерді де дәстүрлі форматқа көшіру туралы негізі министрлік тарапынан жаңағы мемлекетіміздің бас санитарлық дәрігерінен рұқсат бар. Бірақ енді біздің ол жерде бір не бар, ол жерде өзіміздің облысымыздың санитарлық дәрігерінің рұқсаты болу керек. Яғни 300 балаға дейінгі мектепте бізге әлі рұқсат етілген жоқ. Ал енді тағы бір айта кететін жағдай, мысалы, әрине, жаңағы Аятжан мырза айтқандай, ауысымға бөліп, бірақ енді біздің облысымыздың өзінде 49 мектеп бар, 3 ауысымды оқиды. Онсыз да бізде бала саны жеткілікті. Олай енді шыны керек, өйтіп, 8-11 деп сағаттарға бөліп оқытқанмен одан бізде ондай мүмкіншілік жоқ қой. Облысымызда өйткені бізде әр мектеп қанша 760 мектеп бар дейміз. 760 мектеп. Әрбір мектепте 1000-ға жуық, 1000-нан асатын бала оқиды. Оны өйтіп біз әр сыныптың өзінде қаншама өйткені ол жерде біз бұл режимге қазір өту үшін әрбір сыныптың өзін 15 баладан ғана отырғызып отырмыз. Мысалы, қазір 9-шы сынып 11-ші сынып келсе, оларды да біз бөліп 15 балаға 15 баладан ғана оқытамыз. Өйткені жаңағы әлеуметтік ара қашықтық бар. Бұл жерде кабинеттік жүйе деген болмайды. Тек қана мұғалім келіп отырады. Оқушылар сол сыныпта отыра береді, сол кабинетте отыра береді. Яғни ондай жағдайдың бәрін ұйымдастыру үшін сіз дұрыс айтасыз, өйткені. Ал жақсы, бұл мектептегі жағдай. Екінші мәселені көтеріп отыр, жоғары оқу орындарында. Неге мысалға ол мектептегі сияқты бір топта бәленбай балалар емес қой, оны арақашықтығын сақтап отырып оқытуға болады деп жатыр Ғалия ханым. Сіздердегі жағдай қалай? Сәлеметсіздер мен. Барлық біздегі университеттің білім алушылары қазір қашықтан оқытылып жатыр. Енді мына егер санитарлық бас дәрігер бізге рұқсат беріп отырса, онда біз болжамдап отырмыз. Мына көктемгі семестрді бірінші курс студенттеріне және магистратура, докторантура білім алушыларына келіп оқуға, университетке келіп білім алуға мүмкіндік береміз деп отырмыз.
Ол үшін ең бастысы бізге рұқсат беру керек. Сонан кейін ол үшін біз арнайы жағдайлар жасап жатырмыз. Бір аудиторияға 15-тен көп білім алушы кіргізбей, және сабақтарды 40 минуттан өткізіп, ортасында 20 минуттық үзіліс жасап, санитарлық ережелерді сақтап отырып, обработка жасап отырып, сондай жағдай жасап отырмыз. Ал енді рұқсат беріліп отырмаса, онда университеттің барлық мүмкіндіктері бар, арғарай қашықтан оқытуды жалғастыру. Және айтып кетейік дегеніміз, мына аралас білім алудың бізде басқаша кішкене бір мағынасы қарастырылып отыр. Ол мына дәріс және семинарлық сабақтардың бәрі қашықтықтан өтеді. Ал енді зертханалық және тәжірибелік сабақтар, олар барлығы университет қабырғасында өтіледі. Мысалға, сіздерде де биыл бітіретін түлектеріңіз бар, солай ба? Дипломдық жұмыстары бар, жаңа докторантура, магистратурада оқитындар өздерінің ғылыми жобаларын қорғау керек деген сияқты. Оның барлығы міндетті түрде өзінің жетекшісімен, ұстазымен тығыз байланыста жүзеге асатын жұмыс қой мәселен. Ол қалай болып жатыр қазір? Қазіргі жағдайда, қазіргі уақытта онлайн режимінде консультациялар беріліп, жұмыстар уже басталып, жазылып жатыр. Ал енді мына еліміздегі жағдай дұрысталып жатса, бізде жоғарғы курс студенттерінде, білім алушыларда преддипломный практика болады. Сол практикаға біз нормаларды сақтап, білім алушыларды өзімізге шақыртып, мына ғылыми жұмыстарын жазуға мүмкіндік беруге дайынбыз. Бір жыл біз онлайн оқытамыз деп, 10-15 жыл кері жаңағы қалып кетуіміз мүмкін осы салада. Кенжелеп қаламыз, бұлай болмайды деп жатыр. Сонымен келісесіздер ме өздеріңіз? Енді айтып кетейік десек, мына қысқы емтихан сессиясының көрсеткіштерін қарап отырсақ, өткен жылдық қысқы емтихан сессиясымен арақашықтығы үлкен емес, бірдей. Білім сапасы бірдей. Оны қалай сіздер өлшеп тексеріп отырсыздар? Себебі мына емтиханның көрсеткіштерімен. Ал енді емтиханды бізде онлайн прокторинг деген арнайы бағдарлама жасалынған. Мына қазіргі білім алушылар барлықтары емтихан тапсырған кезде онлайн прокторинг арқылы тапсырды. Ол мына шпаргалка деген, басқа деген қолдануға, шпаргалкаларды қолдануға болмайды. Арнайы бағдарлама жасалынған, оның бәрін біз тексеріп отырдық. Қалайда бір мүмкіндік жасаймыз деп тырысып жатырмыз ғой, бірақ балалардың өзіне дейді бұл мәселеге. Біз бүгін хабарымызға осы Талдықорған қаласындағы 26 мектептің 11-ші сынып оқушысы Мерей қызымыз шақырып отырмыз. Мерей, біз осы оқушылардың да өздерінің ойын білгіміз келіп отыр. Сендерге қазір қалай ыңғайлы? Онлайн түрде бәріне қиын, шынымен де мектепке барып оқу, апайдың өзінің аузынан естіп оқу, бірде бөлек үйде оқып, электронды форматта оқу, мүлде бөлек, бәрімізге қиын. Бұл оқуға қатысу, бәрі тек қана қатысады, бірақ білім алу өте төмен болып жатыр, шынымен де бәрімізге қиын. Ешкім түсінбейді, бұлай қарап тұрса шындыққа айту керек сияқты. Әрине, бәрімізге қиын, бәріміз қатысамыз, бірақ та түсінетін мұғалімдер де адаптация болды басында, бір-екі ай түсінбей, бірақ қазір үйреніп жатырмыз. Енді ғана білікті мамандарымыз, мұғалімдеріміз жақсы үйретіп жатыр, но сонда да қиын бізге. Бәрібір айырмасы бар. Енді қазіргі кейінгі шешімге қалай қуандыңдар ма сендер? Мектепте оқиды дегенге? Әрине, біз алдымыз үлкен ұбыты келе жатыр, оған бізге дайындық керек, үйде дайындалу бізге өте қиын. Мектепке барып оқыған дұрыс болады. Жаңағы Айтжан мырзамызға мен келісемін. Нақты қай пәндер сендерге қиын болды осы? Нақты физика, химия, физмат бағыты әрине қиын. Гуманитарияға ол оңай, үйде тарих оны оқи аламыз. Маңызды физика, алгебра, геометриялар қиын болып жатыр. Түсіну қиын.
Мысалы, өзіме қарасақ, бірінші сынып оқушысы бар, үшінші сынып оқушысы бар, ата-аналар жұмыста, өз сабағымды оқуым, одан кейін олардың сабағына көмектесем дегенде бар. Олардың БЖБ, ТЖБ, олар мүлде, мысалы, түсінбейді ғой. Үшінші класс, екінші класс оларға қиын, өзім үйретем, өзім түсінбейтін сабақтарым болып қалады олардың арасында. Мен өзім таңғалам үшінші сыныптың несін өзім қалай түсінбей қалдым деген кездер болады, әрине, ұмытып қаласың дегенде ғой. Әрине, қиын. Құрбыларым болсын, олардың туысқандары болсын, балалар болсын, бәрі ешкім оқу жатқан жоқ, бәрі жұмыста ата-аналар олар нақты қарап отқан ешкім жоқ шынымен де. Бар шығар әрине, бірақ 30% ғана әрине. Міне. Шындық айтқанда. Барлық. Иә, қалай болғанда да ол біз қанша жасырсақ та шынымен де қазір ол бүкіл оқушылардың барлығы 100% осы сабақ онлайн кезінде отырып, мұғаліммен байланысып, сабақ оқып жатыр деп айта алмаймыз, бірақ енді амал жоқ. Мінекей өз оқушылардың өздері де айтып отыр. Сондай-ақ бүгін хабарымызға Дана Ерік қыз деген ата-ана келіп отыр. Бұл кісінің де қанша балаңыз мектепте? Үш балам. Үш балаңыз оқиды. Сіздерге қалай болып жатыр бұл онлайн режимі? Өте қиын, оңай емес. Мына қыз баланың, оқушы баланың айтып отырған мен толықтай келсем, менде мысалы менің балам 10 оқиды, 9 оқиды, 4 оқиды. Үшеуі де онлайн оқыды осы уақытқа дейін. Мен енді блогермін ғой. Фейсбук әлеуметтік желісінде, Инстаграмда отырамын. Осыған дейінгі сол әлеуметтік желіде айтылған нәрсенің бәрін оқып, көріп, біліп отырмыз ғой ата-ана ретінде де. Мысалы, 9-шы сынып оқитын ұлым таңертеңгі 8-ден түскі 2-ге дейін отырады. Енді бізде мүмкіншілік бар, Құдайға шүкір, әрқайсында сотка, еще ноутбук бар. Соның өзінде әрең үлгереді. Мына жақта онлайн мектепке кіреді ноутбукпен, сотка мен WhatsApp-тан жаңа сілтеме жібереді, мұғалімнің тапсырмасын сол жерден көріп отырады. Енді мүмкіншілік бар деуге болады, бірақ та мен уже асанкасы қисайып баланың, иә, одан кейін әр сабақтың арасында бір 10-15 минут қана үзіліс болады. Тамақ ішіп, даже чай ішіп үлгермейді, таңертең тұра салады, бетін жуасап, жаңағы 8-де отырады, содан 2-ге дейін отырады. Ол дұрыс емес деп ойлаймын әрине. Баланың уже көзі кетеді деген сөз балалардың. Яғни, мына көз дәрігерінің мамандығына түсу керек мына қыздарға, биыл мектеп бітіретін. Өйткені сондай балалар көбейді деген сөз. Және уақытын далаға шықпайды. Бала уже, мен байқадым, үйде отырғанға үйреніп алады, бейімделіп алады екен. Ей, далаға шық десең, әрең шығады. Уже класстастар, сыныптастары да бір далаға шығайық деген не жоқ. Бәрі одан кейін жаңағы ойын бар, бір сетевой ойындарын ойнап кетеді. Яғни уже телефонға тәуелділік бар 100%. Енді содан қалай арылтам деген проблема мысалы менде. Жалпы барлық ата-аналар да сондай деп ойлаймын. Енді бағана мына Айтжан мырзаны танимыз ғой бәріміз де. Ол кісі дұрыс айтып отыр, мен де алаңдаулымын. Мысалы, бүкіл әлемдік деңгейде қарайтын болсақ, бұл енді пандемия, тек қана біздің Қазақстанға келген нәрсе емес қой. Америкада, Германия, барлық жақта болып жатыр, иә. Бірақ та сол Европаның бәрінде барлық мысалы, сауда орындары болсын, бәрі жабық болды да, тек қана мектеп пен университеттер ашық болды. Ал бізде керісінше, жаңа айтып отырған сөзінің жаны бар. Неге, мысалы, неге мектеп жабықта, неге платный дейді ғой, ақылы оқу орындары ашық, бәрі ашық. Ол жерге барсаңыз, бәлінбай 20-25 баладан отыр мысалы. Неге деп маған қоймаңыз? Иә, жалпы айтып отырмын. Білім басқармасының өкілі. Иә, сіздерге қоямын. Неге солар, неге мектеп жабық, неге олар ашық мысалы, иә? Енді қазір сөзімді аяқтайын. Яғни, бізде де солай болу керек секілді. Өйткені ел боламын десең бесігіңді түзе дейді. Яғни біз жаңа 10-15 жылға кері кеттік деп жатыр ғой. Енді ол енді асыра сілтеу шығар. Бірақ та бір енді 5 жылға кеткеніміз точно анық. Иә? Сондықтан да солар секілді болуымыз керек қой біз. Егер де шынымен де осы баланың ұрпақты ойласақ, иә, болашағымызды ойласақ, біз бірінші осы білім беруге баса назар аударуымыз керек. Барлық жағдайды жасауымыз керек. Мына қарындасымыздың осы мектептегі жағдайға байланысты айтқаны бар, енді мұғалімнен де сұрайық. Жаңа қашықтан оқығанда оқушылардың түгел дерлік барлығы сабаққа қатыса ма, шыныңызды айтыңызшы? Иә, әрине, бізде мысалы сыныпта 34 бала. Ең бірінші таңертең бізде сабақты бастаған кезде сынып жетекші 7:45-те ата-аналардың чатына жазады, оқушылардың чатына жазады, түгендей бастаймыз балаларды.
Ой, енді ұйықтап қалған балалар болады, және өздеріңіз айтып отырғандай, оларды тіпті звандап оятады сынып жетекші. Ол сынып жетекшінде қазір үлкен жүк болып тұр. Оны түгендеп сабаққа қатыстыру. Одан кейін пән мұғалімдері. Егер пән мұғалімдер қызықтырып оқытып отырса, неге бала қатыспайды? Ол міндетті қатысады. Өйткені оған ол сабақ керек. Ал жаңағы ана партаның соңында басқа нәрсемен айналысып, ондай балалар әр сыныпта бар ғой енді. Қазір білім сапасы, мысалы, мектеп бойынша бір мектепте 100% білім сапасы жоқ. Оқиым деген балаға ешқандай кедергі жоқ деп отырсыз сіздің айтуыңыз. Ең максималды білім сапасы 65-70% қазір мектептерде. Яғни қалған 30% ол жаңағындай оқымайтын, жауапкершілігі аздау немесе ынтасы жетпейтін балалар. Енді әр бала барлық пәнге бейім бола бермейді ғой. Жаңағы Мерей қызымыздың айтқанда, жаратылыстану бағытындағы пәндер қиындау болып жатыр дейді. Ал гуманитарлық пәндер оңайлау. Енді яғни ол гуманитарлық пәнге бейім бала. Кейін болашақта да соған сай маман иесі болып жатыр. Жаңа көпшілігі солай көшеде жүреді, өз білгенін істеп жүреді деген мәселеге байланысты бір біз интервью тыңдайық, пікір. Содан кейін ары қарай әңгімемізді жалғастырамыз. Кәмелетке толмағандар арасында құқық бұзушылықтар мен қылмыстардың алдын алу және оларды болдырмау мақсатында жасөспірім, түнгі қаладағы балалар және құқықтық тәртіп сияқты арнайы жедел алдын алу іс-шаралары жоспарлы түрде өткізіліп тұрады. Биылғы оқу жылының басынан жасөспірімдерге қатысты 1000-нан асқан құқық бұзушылық тіркелді. Оның ішінде ата-аналардың өз міндеттеріне салғырт қарауы, яғни түнгі мезгілде баласын қараусыз көшеге немесе ойын-сауық орындарына жіберу деректері басым. Бұл кісі енді фактын айтып отыр ғой. Жалпы енді бұл жерде балалардың білім алу тәрбиесі, өзге де жаңағы мектептен алатын бүкіл жаңағы тәрбие тәлімінің барлығын жалғыз мұғалімдерге, ұстаздарға артып қоймауымыз керек. Бұл енді мұғалім ол қайдан біледі? Бір ғана мысалға жаңағы ұял телефон арқылы ол баланың қайда жүргенін 30 бала отыратын болса, барлығын сен қайдасың деп қадағалап отыра алмайды ғой. Ата-аналар да бұл жерде өзінің үлесін қосу керек баланың оқуына. Әртүрлі пікір, ол бір жақты мынадай екен деп біз оған тоқтап қала алмаймыз. Шынымен де бұл жалғыз біздің елдің емес, бүкіл әлемнің басына түсіп тұрған қиыншылық. Біз бұдан енді біреуге жаңағы бүкіл кінәні біреуге артқаннан гөрі осыдан шығудың жолын іздестіргеніміз дұрыс ау. Енді жаңа сіз айтып отырсыз ғой, мектепке бармаса да жаңағы арнайы ақылы орталықтарға барып оқуына болады балалардың деп. Бірақ неге сонда ол жерге оқытылатындағы бала неге жалпы білім беретін білім ордаларына бармайды? Ол жерде де шоғырланады ғой балалар. Мәселен, ақылы жерде қауіп жоқ деп айта алмаймыз ғой, ешкім кепілдік бермейді. Осыған байланысты біз тағы да бір байланысқа шықсақ, Нұр-Сұлтан қаласындағы республикалық қазбілім орталығы маманы Жанар Елтай ханым. Жанар ханым, саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Мынау Жетісу телеарнасындағы болмыс хабары, осы жерде біз ата-ана да, оқушылар да, мұғалімдер де жиналып, мына білім саласындағы қазіргі жағдайды талқылап отырмыз. Енді сіздерде қазір ақылы орталықтарыңызға балалар келіп оқып жатыр ма? Біздің республикалық қазбілім орталығына балалар келіп оқуда, және одан бөлек бізде офлайн деп айтамыз ғой. Осында келіп оқудан бөлек онлайн түрде де балаларын оқытып жатқан ата-аналар бар. Сіздерде офлайн оқитын оқушылар көп пе? Күннен күнге оқушылар көбеюде. Себебі өздеріңіз білесіздер, ұбт-ға дайындалу немесе тағы да басқа емтихандарға дайындалуға байланысты күн өткен сайын уақыты жақындап келеді. Сондықтан оқушыларымыз қазір көбеюде. Білімге деген сұраныс артуда, былайша айтқанда. Ал сақтық шараларын қалай қылып жатсыздар? Бізде енді офлайн оқыту кезінде бүкіл санитарлық талаптарға сай жұмыс жасаймыз. Яғни ол не деген сөз? Мұғалімдер болсын, бізге келетін оқушылар болсын, олардың саны шектеулі болады біріншіден. Екіншіден олардың барлығы медициналық бетперде тағу қажет болады сабақ уақытында, және жалпы орталыққа келген кезден бастап, есіктен кірген кезден бастап. Одан бөлек әртүрлі антисептиктер орнатылған, және зарарсыздану жұмыстары жүргізіліп отырады орталығымызда. Енді сіздердің орталықтарыңыз мына қосымша білім беру мәселесімен көп жылдан бері айналысып келе жатқан біз жақсы білеміз. Бір ғана осы жерде хабарды пайдаланып
ақыл кеңесіңізді бере кетсеңіз, мына мектеп бітіруші түлектерге, шәкірттерге мына қосымша қандай дәріс алу керек? Иә, бізде қазіргі таңда дәл осы эпидемияға байланысты, індетке байланысты білім беру саласындағы кемшіліктердің барлығы енді анықталып, білім саласының Қазақстанда енді тіріліп оянып жатқан кезеңі десек болады. Осы орайда ұбт-ға дайындалу болсын, түлектерге өте қиын соғуда негізінен, оны жасыратын жоқ. Сондықтан да қазіргі кеңес ешқайсысы, осы оқушылардың ешқайсысы білім саласын мектепте білім сапасы төмендеп жатса, тағы да басқа болса, тоқтатып қоймау керек ешқашан. Ол әртүрлі осы онлайн түрде болсын, немесе жалпы өздері қосымша ақпараттандыру болсын, қосымша білім алуларын жалғастыра бергені дұрыс. Және осы орайда біздің қазбілім орталығы ұлттық тестілеу орталығымен бірігіп ұбт-ға дайындық тегін курстарын ұйымдастыруда. Тегін курс бар ғой ондай? Иә. Бізде күнде тегін сабақтар қазбілім TV арнасында жүруде, яғни оқушыларға барынша қол жетімді етуге тырысып жатырмыз. Сондықтан оқушылар осы мүмкіндікті жоғалтып алмауы керек. Олар ертеңге қалдырмай, ұбытының да ауыл алыс емес, сондықтан да дәл қазірден бастап ертеңге қалдырмай дайындықты, үздіксіз дайындықты тоқтатпауға қажет. Сіздермен байланысқа шығу үшін қазбілім KZ сайтына кіріп, сол жерден тауып ала алады ғой? Иә, балалардың барлығы тауып ала алады. Біздің ресурстар барлық жерде қолжетімді. Рахмет, Жанар ханым, сізге мынау қазіргі жағдайға байланысты осы орталықтың жаңағы тегін балаларға ақыл кеңес, я болмаса қосымша сабақ беруге мүмкіндік жасап жатқанына алғысымызды білдіреміз. Рахмет сізге, сау болыңыз. Сіздерге де рахмет, сау болыңыз. Қазіргі мына пандемия жағдайына байланысты қандай да бір мына әсіресе ұбт-дан бір жеңілдіктер қарастырылған ба? Сіздер шешпейсіздер, республика ғой, бірақ сіздер де өздеріңіздің ұсыныстарыңызды айта аласыздар ғой. Я болмаса ол білімнің деңгейіне әсер етеді, сондықтан біз ешқандай да жеңілдік қарастырмаймыз, сол күйі қалады деп отырсыздар ма? Талап қандай биылғы жылға? Бұл жерде ұлттық бірыңғай тестілеудің өзін өткізу қағидалары бар. Оны сіз білесіздер, білім және ғылым министрлігі бекітеді. Оны бізде ұлттық тестілеу орталығы деген бар, сол кісілер жүргізеді. Енді қазіргі күнде осы пандемияға байланысты оқушылардың онлайн режимге сабақ алуына байланысты ұлттық бірыңғай тестілеуде өзгеріс болады, ол жерде бір жеңілдіктер болады деген ондай мүлдем әңгіме жоқ. Бәрі бұрынғы режимде. Былтырдан бері мына академиялық шынайылыққа көп көңіл бөлініп жатыр. Яғни білесіздер де, былтырғы жылғы мысалы оқушы түлек ұбт-ға кірердің алдында қолхат береді, мен қолымда ешқандай әгі тыйым салынған нәрсе жоқ деп. Бірақ та турникеттен өтіп бара жатқан табылса, сол оқушы ұбт-дан автоматты түрде ұбт-ға кіре алмайды. Сол сияқты ол талаптардың бәрі сақталуда. Бүгінгі күні енді басқа ешқандай өзгеріс, жеңілдік туралы жаңағы бұйрыққа ешқандай өзгеріс енгізілген жоқ. Қандай режимде болса да, бірақ та біз жаңағы білім беру стандартын біздің облыста жалпы мұғалімдер, білім беру ұйымдары, бізде солғы білім беру жалпыға бірде мемлекеттік білім беру стандарт бар. Яғни сол стандартқа сәйкес әрине білім беріліп жатыр. Енді оны қай деңгейде, енді оны білеміз, олқылығы өте көп. Сондықтан осы биыл 9 бен 11-ді қазір 3-90-нан бастап шығарып жатыр. Сонымен қатар осы 3-90-нан бастап шағын топтарда 5 балаға дейін, егер қажет дегенде осы білімде болып жатқан олқылықтарды толықтыру үшін қосымша ақысыз жаңағы мектептерде тағы да консультациялар болады бізде. Енді ең бастысы әйтеуір жаңағы шешім жүзеге асып, осы біздің облыстық сес мамандары рұқсатын берсе, содан кейін ары қарай әлдеқайда жеңіл болады деп барлығымыз сенеміз. Мерей, сенің бір ұсынысың бар ма жалпы мына оқушылардың, осы мектеп бітірушілердің атынан бізге мынандай жағдай жасап берсе? Өйткені ұбт-ны енді бір жыл болса да ол оңай болған жоқ. Үйде отырып дәріс алу мен мектепке барудың айырмасы барын барлығымыз жақсы білеміз. Не түсініксіз болып жатыр? Жүрексініп жүрсіңдер ғой, білеміз. ұбт-ы келе жатыр. Басты жаңағы сендердің ойларың, армандарың не?
Мысалға мен олайын, ақыры бір жыл бармадық қой, тым болмаса, ұбытыға дайындықта үйде оқып жатыр көп адамдар. Мен өз басы мектеп, үйдегі оқы қосымшам бар, тағы бір онлайн курс сатып алдым, и тағы ақылы бөлімде оқиым, үш сабақты оқиым, үшеуіне де үлгерем, маған себебі өте қатты керек қой ұбытыға. Мен олайын бәлкім ұбытыға барарда бір-екі жеңілдіктер біраз жасауға, тым болмаса, университетке түскен кезде бір плюстар, жеңілдіктер, грантқа болсын кішкене балдар қосылса, немесе азайтылса, шынменде көп адамдардың ондай мүмкіншілігі жоқ, қосымшаларға барғанға үйде отырып түсінбей жатқан адамдар бар. Жаңа Жанар ханым айтты ғой, иә, Нұрсұлтандағы біз тегін кеңестер береміз деп. Бұндай орталықтар біздің облыста бар ма? Жалпы осы мектеп бітірушілерге ол орталықтар қандай қол ұшын соза алады? Қандай көмек көрсете алады? Жалпы енді біздің облыста тегін білім беріп, тегін консультация беріп жатқан білім беру орталықтары туралы менде ақпарат жоқ. Но жалпы мына осы Қазбілім орталығы, ол бізде жаңа мен айтып өттім ғой, ұлттық білім ұлттық тестілеу орталығы. Сол кісілермен бірлесіп, негізі әлеуметтік парақшасында осы ұлттық тестілеу орталығын шығып тұрады консультация. Енді оны біз өзіміздің әлеуметтік желілерге негізі білім басқармасын салып отырмыз, аудандарға таратып отырмыз, егер осы 11-ші сынып оқушыларына жеткізіңіздер деп. Жалпы бұл сол республикалық ұлттық тестілеу орталығының ұйымдастыруымен жасалып жатқан жаңағы іс-шара. Ал енді нақты біздің облыста осындай қосымша білім беріп, ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындайтын орталықтар әрине бар. Бірақ та біз ол кісілердің жұмыстарын үйлестіре алмаймыз, өйткені ол бизнес шағын және... Бірақ дегенмен де, мінекей, оқушылардың өздерінің бір ұсынысы сіздерден жаңағы сұрап отырған, егер де мүмкіншілік болып жатса, осындай бір қосымша дәрістерге, жаңағы кеңестерге қатысты бір тегін болса дейді. Осындай бір ата-ана ретінде өтініш қарастырсаңыздар. Жаңа орталық айтып жатыр ғой, Жанар ханым, біз тегін кеңес бере аламыз, қосымша дәріс бере аламыз деп. Тағы да енді қосымша ақпараттар болса, сіздердің сайттарыңыздан білуге болады, және де ата-аналар әрбірі мектептеріндегі ұстаздардан осы бір-екі күннің ішінде нақты жауабын алады. Солай ғой, Сәкен мырза? Әрине, сонымен қоса толықтыра кетсем, осы қазір бәріміз түсініп отырмыз ғой, осы індет бағана жаңа айтып отырсыздар, тек қана осы Алматы облысы емес, Қазақстан емес, бүкіл әлемді алып отырған. Сондықтан ата-аналарға түсініспеушілікпен, сабырмен сақтауға шақырамыз. Дегенмен бірігіп бәріміз осы індетке қарсы тұрып тұратын болсақ, сонда ғана жеңе аламыз. Өйткені қазір талаптар шығып жатыр, бірақтан орындалу мақсаты кішкене қиындау болып жатыр. Сондықтан егер де бәріміз осы түсініспеушілікпен, сабырлықпен қарап бірігіп осы індетке тұратын болсақ, онда жеңілдеу болады деп есептеймін. Сондықтан бұл пандемия жалғаса бере ме осы жылдың аяғына? Қазіргі таңда мысалы жалпы айта кетейінші осы індет жайлы. Қалай негізі солай деп бір салдарын ғана талқыладық та осыған дейін шешім айтылған жоқ. Ары қарай бұл не болады, өзі айтыңызшы. Қазіргі таңда шешімі қандай? Біріншіден айта кетейін, таралу себебін қазіргі көбісі ұмытып кетті. Негізі осы санитарлық талаптарда нақты көрсетілген ғой, көп жиын жиналмасын, көпшілік жерде мүмкіндік болса өткізбесін деген, бетперде тақсын деген. Но дегенмен ол талаптар қазір сақталуы ұмытылып кетті. Осы бірінші толқын болған кезде бәріміз осы көп деген туысқандарымыз, жора жолдастарымыз, көршілеріміз көмін жұмған кезде бәріміз паника ұстап, бәріміз қорықтық, сол кезде сендік. Қазіргі таңда байқалып жатыр, уже қайтып сескіндік па, енді бәріміз талаптарды кішкене сақталмайды. Негізі бойымыз үйреніп кетті. Ұмытылып кетті, үйреніп кетті. Жоқ, ол дұрыс. Сәкен мырзаның айтып отырған сақтану шаралары ғой. Сіздің сұрап отырғаныңыз ол жалғыз облыс деңгейінде, я болмаса біздің республиканың ғана шешімімен ғана болмайды. Бұл қазір бүкіл әлемде жағдай қалай болып тұр. Соған байланысты бізде бағыт-бағдар аламыз ғой. Жоқ, енді былай болып тұрсаң, бір өзіміз іштеңе шеше алмаймыз біз қазір. Мен бағын айттық қой. Бастапқы бір қадамдар жасалып жатыр ғой. Бүгін мысалы енді 9-ші, 11-ші сынып оқытылады деп жатыр. Мүмкін сөйтіп-сөйтіп біртіндеп ары қарай енгізілетін шығар. Енді ол сіздің айтып отырғаныңыз дұрыс. Мына кісінің сөзіне қарасам, жылдың аяғына дейін жалғасатын сияқты. Иә.
Сонтан, айта кетейін, неменеге салыстырмалы түрде. Мектепке жас баладан 5 жасар, 7-8 жасар 10 баладан бетперден тағып отыр деген қиналады. Сіз, мысал, таңертең түске дейін адам бетпердемен отырса қиналады. Тем более ол жас бала. Сондықтан оны ойлау керек. Одан басқа ол жерде жас баланың қайсы бірінен мұғалімдер артынан жүгіріп жүреді. Ой, сен анаумен құшақтаспа, анаумен жақын араға шықтысақ та бетперден киіп жүр деген. Сондықтан оның бәрі былай ауадан алынған нәрсе емес қой, сіз ол жағынан түсініңіз. Айтжан мырзаны айтып жатыр ғой, 13 жасқа дейін шетелде маска тағу міндет емес деп. Сол, олар қалай сонда, ол жақта міндет емес та, бізде міндет па? Жоқ, бізде міндет 5 жасқа дейін рұқсат берілген тақпаса деген. Біздің бас санитарлық дәрігер министріміз айтқан. Таға алмай жүре алмай ма? 5 жастан жоғарыға бетперден тағу міндетті. Түсінікті болып тұр ғой, біз ата-ананың ол өзінің қазіргі сіздерге деген бір өтініші, осыны қарастырсаңыздар деп, енді ол дәл қазір осы хабарда, осы бір аптаның көлемінде шешіле қалатын нәрсе емес. Сондықтан кішкене болса да бір уақыт өтсін, жан-жағымызға қарап бажайлап алайық. Содан кейін әрине кім баласын мысалға үйде отырғызып қойып жаңағы білім алмасын дейді. Барлығымыз осында отырған мамандардың да балалары бар. Олар да оқиды. Барлығымыз біліп алсын деп отырмыз, бірақ жаңағы басында айтып кеткендей таяқтың екінші жағы бар. Ол айланып кететін болса оңбай тиюі мүмкін басымызға. Сондықтан сабыр сақтайық. Мінекей осының өзі бірінші сынып оқи, бастауыш сынып оқиды, 9-11 сынып оқиды, ары қарай біртіндеп мүмкін қосыла беретін шығар. Сондықтан жақсы күндерде кездескенше деп өздеріңізбен қоштасайық, құрметті көрермендер, болмысымыз бұзылмасын. Амандықпен жүздескенше.